Биыл Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының филиалы мен Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің департаменті студенттерді мемлекеттік органдар базасында тағылымдамадан өткізді. Бұндай тәжірибе жастар үшін қаншалықты маңызды? Келесі бейне материалда. Махамбет Ізбасты мемлекеттік қызмет саласын бала кезінен армандаған. Қазіргі уақытта өмір тіршілігінің қауіпсіздігі мамандығы бойынша 4-ші курста оқиды. Болашағына айқын мақсат қойған студент мемлекеттік қызмет істері агенттігінің департаментінде тағылымдамадан өтті. Түрлі профессионалды оқытушылар, бай кітапхана және де студенттеріміз үшін көптеген мүмкіндіктер бар. Осы университет арқылы біздің студенттеріміз өз мақсаттарына жететіндігіне сенімдімін. Университет оқытушылары талантты студенттерін мақтан етеді, болашағынан зор үміт күтеді. Біздің түлектеріміз Ізбасты Махамбет және Сманқұлова Диана бүгінгі таңда мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Павлодар облысы бойынша департаментінен тағылымдамадан өтіп, өзінің енді ерекше жақсы көрсеткіштерге ие болды. Болашақта осындай байланыстар, ынтымақтастықтар жалғаса берсін деген үміттеміз. Департамент ұсынған жұмыс орнында Махамбет нағыз мемлекеттік қызметкердің дағдыларын игеріп жүр. Ендігі мақсаты осы салада еліне адал қызмет ету. Мемлекеттік басқарушы тағылымдаманы өтушімін. Бұл бірегей тәжірибе болып табылады. Бұл тағылымдамада өткенде біз түрлі білімді алдық. Оның ең бастысы қоғаммен жұмыс және де бұл мемлекеттік қызметкерлердің ішіндегі командамен жұмыс болып табылады. Бұл жобаның басты мақсаты болашағы зор және перспективалы жастар арасына мемлекеттік қызметке әлеуетті үміткерлерге қолдау көрсету. Жас мемлекеттік қызметші мектебі бұл университетті бітіргеннен кейін мемлекеттік қызметші болуды армандайтын жастарға арналған жоба. Мектептің қызметі мемлекеттік қызметке кіру және өту үшін қажетті білім мен жеке қасиеттерді кеңейтуге бағытталған. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жастарды қолдау үшін және тәсілдер әзірленіп, мемлекеттік қызмет саласындағы заңнамалық актілерге тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Тоқтала кетсек, мемлекеттік грантпен оқу орнын аяқтаған үздік түлектер аудандық және ауылдық деңгейдегі төменгі лауазымдарда конкурстық іріктеусіз тікелей жұмысқа орналаса алады. Мемлекеттік қызметтік құқықтық аспектілерін, этика мен кәсіби стандарттарын, жобалар мен командаларды басқару, сондай-ақ жұртшылықпен өзара іс-қимылды зерттедік. Оқу қиыншылықтар болды, бірақ оқу процесі мен оқытушылардың қолдауының арқасында біз оны жеңдік. Жас мемлекеттік қызметші мектебі Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында тұрақты түрде өтеді. Мұнда жастар мемлекеттік қызмет жұмысымен танысып, теориялық біліммен қатар тәжірибелік дағдыларды да игеруге мүмкіндік алады. Мен өзім олармен сабақ жүргізген кезде жастардың осы мемлекеттік қызметке деген ынтасын, қызығушылығын өте жақсы қарап шыққан болатынмын. Және де оларды алда мемлекеттік қызметтен көретінімізге өте сенеміз. Студенттердің мемлекеттік органдар базасында тағылымдамадан өтуі жұмыс барысын өз көзімен көріп, болашақта кәсіби маман болуға зор септігін береді. Биыл мектепті 16 студент тәмамдады. Мөлдір Сағидолла, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпараты.